Медитация дегеніміз жалпы мидағы диалогты өшіру, адамның бір гармонияға келуі, ойындағы шашыраңқы ойларды, шаршап жүрген ойлардың бәрін тыныштыққа келу процесі. Адам ұйқыдан тұрғанда бір ерекше сезіммен тұрады. Біз оны көбіретте біз сезінбей жатамыз. Сол кезде осы медитацияға келсек, адамға өзінің кім екендігін біріншіден, сосын өзін жеңуге, өзін бағындыруға әкелетін үлкен күші бар. Бір 5 минуттық, 10 минуттық, 15 минуттық медитациялар арқылы да адам өзінің энергиясын, ойын бір жерге шоғырландыруға көп септігін тигізеді. Бұл медитация негіз бұрыннан бар. Бар нәрсе, көшпелілер дәуірінде бұрыннан бар нәрсе, себебі біз жаңағы табиғат арқылы гармонияға келдік. Табиғат арқылы миымыздағы түрлі керек емес ақпараттарды өшіре аламыз. Сондықтан медитацияның маңызы өте зор деп айта аламын. Әсіресе күнделікті өмірден, тіршіліктен шаршап жүрген адамдарға өте қажет нәрсе. Ақылдың екі түрі болады. Мидағы ақыл, сосын жүректегі ақыл. Мидағы ақыл рационалды суық ақыл, жүректегі ол жылы ақыл. Абайдың өзі айтқан ғой, жүректі тыңдаңдар деп. Сонда мына медитацияның бірнесі мидағы диалогты өшіреді, жүректі тыңдатады.